Ассаламу алейкум, қайырлы кеш, барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша футбол сүйер жанкүйерлер, Қазспорт арнасының эфирінде футболдан Қазақстан Премьер Лигасы, Ордабасы және Астана. Бүгін осы турдың орталық кездесуі, міне, Қажымұқан бабамыздың ескерткіші, өте керемет стадион, Қажымұқан атындағы орталық стадион, міне, осы жерде Шымкент қаласында алаң иелері Ордабасы. Алға қарай әуелете бас жоқ. Бұл жерде Садовский допқа жете алған жоқ. 5 жыл уақыт өтті. Ол жеңістен кейін. Ал қазір енді Бабаянның командасының қарқыны өте тамаша. Бұл жерде доп әлдесінің командасында Ордабасы допты беріп қойды. Соққы жасауға бола ма? Тебеді қашан? Вараковский! Есеп ашылды. 1-0. Ян Вараковский. Тамаша соққы. Бұл жерде қала ең еркін Вараковскийді жіберіп қойған түсіну қиын қазір. Маусымдағы Янның екінші голы. Вараковский өзінің алғашқы голын чемпионаттың екінші турында соққан. Міне, енді екінші голды 21-ші турда соғып отыр. Бұл жерде Игнатович те түксіне алмады. Қорғаушылар қарап қалды. Вараковский біраз тұрды. Қарсыластың айбалаңды екінші гол деп көрсетіп жатыр ма? Оның командаласы сұрағаннан кейін. Өйткені білмейді. Жақында ғана келген ойыншылар Вараковскийдің командаластары. Міне, осы жерде қалай ешкім бір Макаренко не істеп тұр. Бұл жерде Садовский не істеді. Қалайша кедергі жасай алмады. Да, действительно, Астана играла гораздо активнее в первом тайме. Если брать первую половину первого тайма, да? Давай, давай! Теперь ответ на атаку Ордабасы. Момент! Гол! И сделал это он. Жасурбек Яшибоев. Никто не смог накрыть удар футболиста сборной Узбекистана. В итоге ворвался, увидел, что находится на ударной позиции. Выждал момент для удара. Чондрич ничего не смог поделать. 1-1. Теперь пошла жара на поле стадиона имени Кажимхана Мунетпаса в Шымкенте. Поинтереснее стали играть команды. Вот, смотрите. Ушел чуточку левее и пробил. Красиво. Закинул мяч. Да, конечно, защитники Астаны пытались мяч отобрать. Ну и такие сдержанные эмоции от Кирилла Кекера. На девяточку. Алмане Чинет, Уортага Пашине, Камара! Усман! Усман! Міне қазір Марочкинде қосылатын шығар ойынға, өйткені Марочкинсіз қазір Астананың қорғанысын айту қиындау болады. Алекса, Камара. Камара да өте жақсы трансфер десек болады. Камара кезінде Астана командасына қарсы өткен маусымда Еурокубокте керемет ойнағаннан кейін бірден көзге түскен болатын. Чинеду, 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 Чинеду! Екіде бір Астана бірінші таймның соңғы секундында гол соқты. Соңғы минутында Кекер басын шайқайды. Басқа амал жоқ. Амал жоқ. Қалай қорғанысты бұлай шашып тастауға болады бір ғана ойыншы. Қалай Чинедуға ие болмады. Бұл жерде қорғанысты күтпеген жерден бағана қорғаушы Вараковский түсінікті. Калаица бар төлет емес соққы жасаған. Бұл жерде Чинеду бұл ойыншыны мейлінше тұсап ұстау керек еді. Астанов бұл жерде жарысу керек еді. Иә, қазір жібермеу керек пе еді. Қасында қара жаяу кетіп бара жатқан Ордабасының төрт шөмірлі ойыншы Ловро Цвек. Оның ойында не болды? Қиын, қиын айту. Ордабасы есептен естіретін өте тамаша мүмкіндік бар. Иә, мына жерде шынымен тәртіп бұзылған.
бірінші допқа деген сияқты көрінді Крипшидің. Жоқ, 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 мына жерде шынымен енді ой, ережесі бұзылған екен. Ал енді стандарт. Стандарттан Ордабасы қандай нәтиже шығарады? Есеп теңестіре алар ма екен? Тағы берген және Яқшыбаев. Соққы бұл! Және гол! Жасырбек Яқшыбаев. Есеп 2-2. Міне стандарт, міне соққы, міне гол. Қандай әдемі орындау. Ордабасының 13 нөмірлі ойыншысы маусымдағы 9-шы голын соқты. Дубль автор атанып отыр міне. Қандай әдемі, қандай әдемі гол. Осы жетке қарсы тәртіп бұзылды. Және өзі гол соқты. Тамаша, тамаша еді, сөз жоқ. Яқшыбаев міне, ай-ай-ай-ай, қолымен лақтырсаң да бұлай түспейді ғой. Бұл енді нағыз шеберлік, бұл нағыз шеберлік. Барды, барды өгірік. Калается Эбонгом. Эбонг закидывает, может, в касание, чинит, гол! 3-2. А Астана выходит вперед. Как, посмотрите, как четко сыграли в касание. Было полное взаимопонимание со стороны гостей. Ну, конечно, понятно разочарование Кирилла Кекера. Нужно сыграть очень тонко, чтобы забить ворота Игнатовича, чтобы опередить футболистов Ордабасы. И в итоге команда Бабаяна это сделала. Закинули мяч после этого в касание Чинеду. Но теперь Исламхан и Тумнушпаев выходят. Может быть, Батуричу сложно играть все 90 минут. Но когда он выйдет на поле, неизменно может сотворить шедевр. Вот и полюбуйтесь. Бартолес хорошо сыграл. В касании, в прыжке, в воздухе адресовал мяч на Чинеду. И тому оставалось только не промахнуться. В итоге защитники просто выполнили роль статистов, смотрели, бездействовали. Ну, а Садовский что там делает, да? Где остальные футболисты? И как команда ол деген ойыншының сапасын, ойыншының деңгейін көрсетеді. Ал міне қазір ортада Камара, Крипши және... Жоқ, пенальти бар ма не? Бар екен. Бар екен, Сариев пенальти берген. Байқа, байқа, байқа өлір, байқа өлір. Игнатович ұрып жібермесе болды. Игнатович бұл жерде қатты кетпесе болды. Өйткені ызаланып жүгіріп келді Сариевке. Ызаланып жүгіріп келген ол ғана емес. Қазір басқа да Ордабасының ойыншылары. Мына стадионға жиналған жанкүйерлердің шуы, оған лазер түсіріп те жатқанын көріп отырмыз. Төрешінің жұмысы осындай сәттерде дұрыс шешім қабылдау. Нүктеде Крипши, бірақ вар деген бір жазу көрмедім мен мына жерде. Ешқандай титр да берілмеді. Яғни төрешінің бір қимылы да болмады жаңағы вар қараймын дейтін. Значит, он был уверен. Сенімді. В своем решении. Көрейік енді Игнатович, Крипши, соққы, гол! 4-2. 4-2. Астана командасы тағы да басымдықты арттырды бұл жерде. А у нас будет возможность еще раз просмотреть вот этот эпизод, когда футболист Ордабасы правила нарушил? Потому что хочется разобраться, действительно. Я, шынын енді қазір болады мүмкіндік бұл жерде. Назми Крипши екінші голын соқты. Албаниялық жартылай қорғаушы. Ойынның аяқталуына әлі 15 минут уақыт бар. Бабаян оған тапсырма беріп жатыр. Ордабасы деген жанкүйерлердің дауысы осындай қолдаудан кейін қазір бас төмен түсіруге болмайды алаң иелеріне. Ал Астана нағыз шабуылда енді шеберлік көрсетуде. Міне қайталайық, қайталайық, көрейік.
Бұл жерде қақпашыдан не қателік кетті, Ербол? Қақпашы допты бірден қолға алу керек еді. Сонда әңгіме болмайтын ба еді ешқандай да? Ну, конечно, ошибка Игнатовича на лицо, но в целом очень сложно принять решение, поэтому я думаю, что судьи должны были тщательно этот момент еще раз просмотреть. Потому что Булат Цариев без колебаний практически сразу указал на 11-метровую отметку. Исламхан, Фединге пас, Бужерде пенальти жоқ, Бұрштамадова, Максим Федин. Алексану қолына доп, тиді весіп дейді. Ал көрейік. Бұжерде вар жүйесін қолдынады Сариев. Бұл жүрде қолға тимеген сияқты. Бұл жүрде еш пенальти емес. Бұрштама добы. 4 минут уақыт қосты төреші. Өлете пас. Ай-ай-ай-ай-ай. Бауыржан Исламхан. Исламхан. Жасурбек тебе лама. Жоқ, оның сол аяғының ғайына да келтірген жоқ. Алекс Аманович. Қарсы шабылға. Астана команда шықты. Алекса оң жағында бар. Сол жағында Камара. Оң ба, сол ма, әлде тура ма? Жоқ. Сариев қазір ойынды матчты аяқтауға да дайын. Сонымен есеп 4-2. Астана командасы тағы да жеңіске жетті. Бұл жолы Ордабасы қайтадан Астан өз алаңында жеңе алмады. Қазспорт арнасы қосулысын. Аман сау болыңыздар.